Жетінші практикалық жұмыс. Қышқылдар мен негіздер тақырыбына эксперименттік есептер орындау. Бірінші есеп. Натрий сілтісін пайдаланып, мыс 2 гидроксидін алу. Ол үшін қажетті реактивтер: мыс сульфаты және натрий гидроксиді. Көк түсті тұнба түзілді. Екінші есеп. Кальций оксидінен кальций гидроксидін аламыз. Массасы 5,6 кальций оксидінен қанша грамм кальций гидроксидін алуға болады? Массасы 5,6 грамм кальций оксидін өлшеп аламыз. Оны құтыға саламыз. Үстіне дистилленген су құямыз. Араластырғанда кальций гидроксиді пайда болды. Үшінші есеп. Реакция нәтижесінде 5,85 грамм натрий хлориді түзілген болса, реакцияға қанша моль сілті, қанша моль қышқыл қатысқан есептеңдір. Берілгені магний оксиді және күкірт қышқылы. Магнийге күкірт қышқылын араластырамыз. Сонда газ бөлінді. Енді магний оксидіне күкірт қышқылын қосамыз. Магний оксиді еріді. Су және магний сульфаты түзілді.